Астана уақытымен 01:53, 15 мамыр. Бізге нелердің айтуы бойынша, подписчиктердің айтуы бойынша, мына жерде полициялар тұрып демалады дейді, мына сыйной заправка машинадан өткеннен кейін. Регион. Ассаламу алейкум. Қалайсыздар? Что за спецоперация? Операция емес, ұжымға сұрам. Отырмын жерде. Бағана бір подписчиктер айтып өтті. Бір сағаттан бері тұрды. Бір сағат жесіздер ма тамақ? Я бір сағат ұрсат. Разводты бойынша. Басқа сұрам, мен WhatsApp-ты көрсетейін ба? Неге жасырын жерде тұрмын? Дұрыс қой, андай бір түрлі шықты. Темекі ма? Әшейін темекі ғой. Міне қараңыз. 07:10 кешкі ас 12-ден сағат 1:30-ға дейін. А, әлі 1:30 емес енді, жарты сағат кешігіпсіз да, иә? Дұрыс, ашы, баршылап. Бұл жарты сағат болады. Қалайсыздар, амансыздар ма? Жақсы өздеріңіз. Қызметтік куәлігіңіз көрейін, сіз жалғыз өзіңіз жүрсіз ба? Иә. Әлде қызметкер қасыңыздағы серіктесіңіз? Бұл ковидтен ауырып қалған. Ковидпен? Машалла. Сіз де аман ба? Аман. Қызметтік куәлігіңіз. Жайшақ, сіздер кім боласыз? Менің есімім Асхат болады, Асқаласа. Қалықпай, Асхат танитын шығарсыз мүмкін. Иә, иә. Так, Қазбеков Нұрсерік Құмарбекович қашаннан қашанға дейін? Қағаз сапсың. Пожалуйста. Жоғырап тұрсыз ба? 2023. Кішкене қолыңыз қандай, тіресін тетіп алды. Сынып қалып не қылмағансыздар ғой, Нұрсерік? Бәрі нормальный ма? А? Мына көлігіңіздің лавабойы бола ма, мынандай жүре беруге? Болады, водительский сторона ашық. Мынау ше, мынау, мынау. Водительский сторона былай болады. Бізде жол жүрісі ережесінде қалай келеді? Мынаның ішінде болмау керек дейді. Со стороны дворника. Иә, иә, мынаның ішінде, мынаның ауласында деп келеді ғой, сызаттың болмау керек дейді. Демек, қараңыздар, көрермендер, мынандай болса болады екен. Мынаның ішінде болмаса да болады екен. Иә, обзорыңызға мешать етпесе. Обзорыңызға. Мына жақ енді нормальный, бірақ мына жақтарда шашып. Бірақ келешекте нұреке ауыстыруға дұрыс келеді екен. Иә, дұрыс. Ол уже автохозяйство. Иә, рапорт жазып өзіңіз бағанағы. Басқа бәрі нормальный, иә, фар бәрі. Сынып тұрғаннан амансыздар ғой. Жоқ, ұжымға сұрандым. Ешбір. Бірақ бүгін сіз өзіңіз батальон бір өзіңіз ғана жүрсіз ба? Жоқ, үш автокөлік жүр. Жоқ, жалпы сіз бір көлікте жалғыз өзіңіз ба? Жоқ, екеуміз. Қасымда ауырып кетті. Қашан? Бүгін ауырды ма? Иә, бүгін ауырып кетті. Мына расстановкада да бар ол кісі. Разводқа келдік. Кім ол екінші сынып? Бауыржан деген кісі. Разводқа келдік. Қай Бауыржан ол? Не деген ма? Қарабұлақтарымыз ба? Олар қала. Жоқ, сізде батальон ғой. Ауылымызда, иә. Ол ауырып кетті, температура болғаннан кейін. Расстановканы WhatsApp арқылы бере ме сіздерге? Иә, біздер рация. Сіздер ана ұзаққа не қыла алмайсыз, бара алмайсыздар, иә? Рация ұстамайды бізде. Қай жаққа негізі сіздердің жиналатын бағана разводқа? Развод, иә. Түлкібас ауданы. Түлкібас ауданына барасыз. Данияр Мерхан. Дәл осы жерде. Түсінікті. Басқа сұрақ? Жоқ, бәрі жақсы. Енді бүгін сіз жалғыз өзіңіз жүресіз ба? Бола ма? Иә, бағытты жүрем ғой, потому что авария болса, или жол көлік бір нәрсе болатын болса. Инструкция бойынша болады, иә, жүруге. Аман жоқ қой, командир өзі. Бірақ тоқтатып қызмет атқара алмайсыз, себебі сіз жалғызсыз ғой. Жалғызмын, иә. Иә, қауіпсіз шараларын қолдану керек. Дәл өзі. Потому что сізді ұрып кетуі мүмкін, сындырып кетуі мүмкін, соғып кетуі мүмкін, атып кетуі мүмкін, иә. Алла жеңілдік қылсын сізге, нұреке. Жақсы, сау болыңыз. Танысқаныма өте қуаныштымын. Сау болыңыз. Міне, көрдіңіздер, бұлар негізі кешкі разводтан нешеде шығыптыңыз? 8-де? 8-де, азаңғы 8-ге дейін. Азаңғы 8. 8-ден сонда 4 сағатта уже қарныңыз ашып қалды ма? Дұрыс қой, мен кешке үйден білесің ғой, қай уақытта шығамын? 6-ларда шығасыз. Мен өзім Сарыағашта тұрамын. Сол жақтан келіп, осы жақта жұмыс істеймін. Кейіннен еш кім ойламайды. Иә, иә, ертең азында 8-де тағы қайтасыз. 8-де қайтамын, сағат 12-лерде үйге келемін. Машалла, Алла жеңілдік қылсын. Нұреке, жақсы, сау болыңыз. Халық үшін қызмет аянбай жасай беріңіздер. Жақсы, сау болыңыздар. Что-то андай, нашаның иісі шыққандай болды да. Әшейін темекінің иісі ма? Сонша жасырын тұр ма, қараңызшы. Енді не? Мынандай қараңғы жерге қойды машина, неге жарық жерге қоймайды? Қараңыз, тұрсын. Сұрайын ба? Нұреке, көрермендер айтып жатыр да.
не себептен бұндай ұзаққа жасырын жерде тұр дейді. Бұл жерде негіз тамақ бере ма? Жоқ, мынау бірге оқығамыз. Оқығамыз. Келдік, өзі звандап тамақ ішеміз ма? Мен келем дедім, машинаны қойдым, тамақ ішеміз. Бірге тамақ тамақсы. Не, просто мен айтып жатқанда, ана жерде бір парковочный место бар ғой, бағанағы ана фуралар тұратын. Шы сондай жерлерде тұрсаң, мына жерлер бір қауіпті де. Жоқ, көрген адам айтып жатыпты да, мынандай жерде полиция жасырынып тұр дейді. Жоқ, мынандай болды. Мен бағана келгенде, мына жерде бір 5-6 машина топырлап балдар тұрған. А досымыз звандады, тамақ ішейін, тем более балдар тұрды, нәсіп болды. Келдім, машинаны қойдым, балдарға нап тұрсыны берді. Жайшы болды, бе, болмайды, берді, кетті олар. Келдім, отырдым, шай пай іштім, тамақ іштім, соған уақыт болды, әңгімелесіп шықтым. Негізі, мынау жанармай бекетінің қасында аялдамауға, тоқтауға және тоқтап тұруға тыйым салынады, білесіз бе? Білемін. Тек қана жанармай бекетінің қызметін пайдалану барысында ғана пайдаланады. Мен заңды бұзбаймын. Іші тигізгенде пішет болады. 150 метр деп келеді ғой заңда. 150 метр шығады ғой. Тамағым үшін бағытқа шығамын. Іші ауытқа жоқ ешқандай жері. Жақсы, мереке. Просто ана бір адамдар андай ойлап қалады екен де, мына жерде. Жоқ, айтып кешіріңіздер. Маған қатысы жоқ. Мен тамаққа келдім, сұрадым өшіп. Жақсы, мереке. Сау болыңыздар. Давай. Мына көрдіңіздер, өздеріңіз біз қажетті сұрақтарды қойдық. Жалпы заң біз тұрған жоқпын дейді. WhatsApp-тан да жаңа тамақ уақытын көрсетті. Иншалла. Біз қазір Шымкент қаласынан Алматыға шығып бара жатырмыз інілеріммен. Шымкент мына жақта, Машат мына жаққа қарай, Тараз, Алматы, иншалла ары қарай көріп кете береміз. Көрермендер болса, дайректке жазып хабарласып отыра беріңіздер, осындай бір кең келеңсіз жағдайлар болса.